Так, құрметті достар, мынандай Kia Sonet. Sonet деген әдемі көлігіміз бар. Объем 1.5, донус мотормен, передний привод. Так, қыз келіншектерге өте жақсы көлік екен. Шағын, мини кроссовер деп айтсақ та болады. Так, мультирульмен, су жаңа, 0 пробегпен, монитор, люк, задний вид камерасымен, не, кондиционер барлығы бар, печкасы бар. Осындай әдемі көлік бар, 68 мың дирхам беріп тұрған бағасы. Kia Sonet деген. Кімге қызықтырады, хабарласамыз. Қазір под ключ есептеп жазып қоямын. Задний парктроникалар бар. Камера. Задний камерасы. Артқы багажнигі осындай. Бала шаға тасығанға, қыз келіншектерге, әйел адамдарға өте жақсы көлік екен. Хабарласамыз. 16-лық титановый дискіде, салон велюр. Так, мына жерде огнетушитель тұр. Так, подстаканник там. Осындай. Қызықтырса, хабарласамыз. Kia Sonet деген көлік. Әдемі екен, иә?